Ә, сәлеметсіздер, құрметті менің көрермендерім және тыңдармандарым. Ә, мынау физикадан есеп шығару мысалдарын сіздерге бүгінгі сабақта көрсетемін. Енді осы менің осы физика курсына әлгі жазбаша комментарийда айтылған. Осы курс осы физиканың осы онлайн дистанциялық курсы екі деңгейді қамтиды. Бірінші деңгей жаңағы мектептің көлемінде болса, орта мектептің көлемі. Оның ішіне енді мынау әртүрлі мектептер жатады ғой енді. Кәдімгі мектептер, гимназия дейді, лицей дейді. Жалпы орта мектептің физика көлемі қамтимын. Біріншісі. Екіншісі, осы менің онлайн курстарымда мынау жоғарғы оқу орындары, университеттер, қысқаша ЖОО дейміз ғой, ЖОО жоғарғы оқу орындары. Сол университет, институт, колледж, сондай көлемдегі де материалдар бар. Осы менің онлайн физикамның онлайн курсында. Енді бүгін сіздерге мен мынау физикадан есеп шығару үлгісін көрсетемін. Бұл орта мектеп деңгейінің көлемінде. Енді құрметті тыңдармандар, құрметті көрермендер, өздеріңіз білесіздер ғой, жаңағы әлгі мынау есеп шығару ол енді өте маңызды болып табылады. Енді нақты бөліп айту қиын, қайсы маңызды, теория маңызды ма, әлде практика маңызды ма? Енді екеуі де маңызды ғой енді. Әлгі самолеттің екі қанаты сияқты ғой. Мысалғы, сол жақ қанат крылоны алып тастасаң, жалғыз оң жақ қанатпенен ұша алмайсың. Сол сияқты оң жақ крыло қанат алып тастасаң, онда жалғыз сол жақ қанатпенен ұша алмайсың. Сол сияқты мынау лекция, теория және мынау практика екеуі бірімен бірі бірігіп қабаттасып жатады. Бірінен бірін ажыратуға болмайды. Сондықтан мінекей бүгін мен сіздерге есеп шығару үлгісін көрсетемін. Мінекей мынау алдарыңызда механика бөлімі. Механиканың енді өздеріңіз білесіздер, оның механиканың өзі бірнеше тараудан тұрады. Статика дейді, кинематика дейді, динамика дейді. Мынау бүгін біз мынау кинематика тақырыбында есеп мынау. Мінекей экранды сәл кішейткенім дұрыс шығар, мынау аса үлкендеу болып тұр ғой деймін қазір. Иә, сәл кішірейтейін. Иә, мінекей сәл кішейткенім дұрыстау болды ғой деймін. Мінекей мына есепті сіздерге оқып шығайын. Қозғалмай тұрған, өздеріңізді оқыңыздар енді экраннан. Мынау онлайн өстіп, мынау ютубта онлайн көрсеткеннің бір ыңғайлы жері, өздеріңіз білесіздер ғой. Мынау егерде экранда мысалғы лектордың, мұғалімнің оқыған темпі тез бір материалды байқамай қалсаңыздар, үлгермей қалсаңыздар, соны оқуға түсінуге үлгермей қалсаңыздар, жаңағы нені видеоны паузаға қойып қойып, кері шегініп қайталап тыңдауға болады. Мінекей мынау онлайн видео онлайн курстардың ең бір сондай жақсы тиімді жері осы. Кез келген сәтте мынау тоқтатып қоясыздар, паузаға қоясыздар, кейін шегініп қайтадан тыңдайсыздар. Мінекей бұл осы онлайн сабақтардың бір жақсы жері осы. Енді мінекей мынау есепті өздеріңіз, мен осы комментарийді сөзбен сөйлеп жатқанша сіздер оқып болған шығарсыздар енді есепті. Оны мен қайталап мынаны ежелеп оқи бермейін, енді оған көп уақыт кетеді. Сіздер өздеріңіз экраннан есептің шартын оқып түсінген шығарсыздар.
мінекей мынау бастапқы жылдамдық в нулевое 800 километр сағат, анау желдің жылдамдығы 15 метр секунд. Енді былай келсейік, құрметті тыңдармандар, көрермендер, мынау экранда жазылған текстіні өздеріңіз оқисыздар, визуально дейді ғой, енді мына көзбенен қарап оқып, содан кейін мен оны ежелеп оқымай ақ қояйын, оған көп уақыт кетіп қалады. Ал керісінше мынау сөзбен жазылмаған, сөзбен айтылмаған қосымша ақпаратты, қосымша информацияны, мына текстте жазылмаған, қағазда жазылмаған қосымша ақпаратты мен сөзбен айтып отырамын. Сонда сіздер осы менің онлайн сабақтарымды тыңдағанда, мынау экранда жазылған текст, сосын менің сөзім, екеуі бірін бірі әлгі нетіп отырады, қоштап отырады, қосып отырады бірін бірі қайталамауға тырысамын енді. Сондықтан мінекей өздеріңіз оқыдыңыздар, мынау экрандағы текстіні, есептің шартын түсіндіңіздер. Енді әрі қарай мынау мінекей в параллельный, в мынау астындағы тұрған екі вертикальный сызықша, ол анау параллельный деген сөз. Жаңағы в параллельный соны табу керек. Енді мінекей мына суретте көрініп тұр ғой, в параллельный деген не? В параллельный деген мынау К нүктеден шығып, нүктеге қарай бағытталған жылдамдық. Біз соны табуымыз керек. Ол берілген, айтпақшы, в параллельный берілген. Біз нені табуымыз керек? Біз мынау альфаны табуымыз керек. Альфа қандай? Бұл не қылған альфа? Бұл мынау жаңағы КБ. КБ мынау в параллельный жылдамдық, ол мынау жаңағы самолеттің оңтүстікке, тура оңтүстікке бағытталған жылдамдығы. Мына самолеттің. Ал мына жел қайтеді? Мына жел, көрдіңіздер ғой? Жел мынау батыстан шығысқа қарай бағытталған. Мінекей в желдікі. Таңбасы в жел деп тұр. В жел. Мынау в параллельный. Сонда мынау, егерде мынау үшбұрышты қарастырсақ, К, А, Б. К, А, Б. Бұл үшбұрыш. Сонда мынау А, Б катет, ол в ж-ға тең, желдің жылдамдығы. Мынау К, Б катет, ол мынау в параллельный. В параллельный. Енді мынау альфа дегеніңіз немене? Альфа дегеніңіз мынау АБ-ның КБ-ға қатынасы. АБ-ның КБ-ға қатынасы. АБ-ның КБ-ға қатынасы, ол мынау альфа бұрыштың тангенсі болады. Ал егерде біз кез келген бұрыштың тангенсін тапсақ, онда сол арктангенс деген функция арқылы сол бұрыштың өзінің мәнін таба аламыз. Енді мына жерде мынау мынандай геометрияда мынандай бір не бар, қалай дейміз енді, геометрияда мынандай бір нәтиже бар. Нәтиже. Егерде мынау КБ сызық, мынау СО сызыққа параллель болса, сосын осы екі параллель сызықты мынау К, сосын А, мінекей, КА деген бір сызықпенен былай қиып өтсек, мынау екі параллель сызықты қиып өтсек, онда мына жердегі альфа, сосын мына жердегі альфа, оны билейді. Екі параллель сызықты үшінші бір сызықпенен қиып өтсе дейді, сонда ішкі бұрыштар бір-біріне тең болады. Бұл физиканың емес, бұл құрметті оқушылар, естеріңізде болсын, бұл геометрияның несі, ережесі, геометрияның нәтижесі. Ал мына жерде біз соны пайдаланамыз. Мынау мынау КБ мен сосын СО сызық екеуі бір-біріне параллель болғаннан кейін, мынау ішкі альфа, мынау альфа екеуі бір-біріне тең. Сонда егерде біз мынау ішкі альфаны тапсақ, онда ол мына сыртқы альфаға тең. Ал сыртқы альфа дегеніміз не? Сыртқы альфа дегеніміз мынау КА векторы, ол мінекей ВС деп тұрғанымыз, ол жаңағы самолеттің жылдамдығы, өзінің әлгі толық векторы дейміз енді, толық векторы. Мынау самолеттің сол толық векторының несі? Толық векторы, мынау КА деген сызық. А мынау сонда В параллельный, ол тек қана мынау солтүстіктен оңтүстікке қарай бағытталған жылдамдық. Мынау осы жаңа айттық, желдің жылдамдығы. Енді мінекей қараңыздар, сонда бізге табу керек мынау
біздің мынау самолетіміздің мынау ұшуы, самолеттің ұшуы тек қана мынау әлгі строго на юг деген сөз бар енді орысша. Строго на юг дегеніміз самолеттің бағыты тек мынау оңтүстікке қарай бағытталу керек. А мына жел оны былай қарай әкетіп отырады. Сондықтан жел былай қарай оны мына Б нүктені былай қарай бұрып әкетпес үшін оны біз жаңағы самолеттің жаңағы жылдамдығын ВС толық жылдамдығын, иә, самолеттің толық жылдамдығын былай қарай мына қиғаш бағыттау керек. Былай КБ векторының бойында емес, былай қарай кішкене қиғаш бағыттау керек. Себебі біз самолетті былай оның жаңағы бағытын былай қиғаш бағыттасақ, сонда мына жел оны былай қарай әкетеді, а самолет өзі былай қарай қиғаш бағытталғаннан кейін сонда анау желдің әкетіп отырған несін, желдің оны былай қарай оң жаққа қарай әкетіп отырғанын мынау самолеттің өзінің қиғаш жылдамдығы оны нетіп отырады, компенсировать деген сондай сөз бар. Компенсировать яғни жойып отырады деген сөз. Мінекей сонда біз мынау самолеттің жаңағы бағытын мынау КА деген бағытты алуымыз керек. Былай тіке емес, былай тіке ұшсақ, онда мына Б нүкте былай қарай кетіп қалады. А біз былай қиғаш ұшсақ, сонда анау желдің жаңағы снос дейміз ғой, желдің ана самолетті былай қарай әкетіп отырғанын біз компенсировать етіп отырамыз. Мінекей сондықтан осы альфа бұрышты табу керек. Енді мына жердегі жазулар сіздерге белгілі. Мінекей СО тең параллель СО параллель КБ-ға, мынау альфа сыртқы, мынау тең альфа мынау ішкіге, мынау КА тең ВС-қа, жазулар түсінікті. Мінекей КБ тең В параллельға, СО меридиан, мінекей мына жерде жазылды. Емен ол экватор. Мынау сонда жердің схемасы ғой, жердің схемасы. Мінекей тағы да қайталаймын, мінекей мынау есептің сіздерге көрсетіп жатырмын, тағы да есептің жаңағы мынау шарты. Енді әрі қарай кеттік. Мынау осы есептің шығаруы, мінекей анау мынау В нулевой дегеніміз немене жаңағы? Қайда кетті? В нулевой дегеніміз самолеттің жылдамдығы ғой. Тоқтап тұрған ауадағы. Тұнық дейміз ғой енді біз, қозғалыссыз тұнық ауадағы жылдамдығы. Ол километр сағатпен берілген. Осы километр сағатты біз метр секундқа айналдыруымыз керек. Өйткені мына өздеріңіз білесіздер, есептерді шығарғанда система сиді, барлық берілгендерді бір жүйеге келтіру керек, бір система сиға келтіру керек. Мінекей сондықтан мынау В нулевойды километр сағаттан метр секундқа ауыстырдық. Мынау екінші формулада. Сонда мына В нулевой 800 километр сағатыңыз ол шығады 222 метр секунд шықты. Ол міне үшінші формулада көрсетілген. Сонымен жаңағы мына суретте мінекей мынау В параллель деп тұрмыз ғой, В параллель. Сол В параллель мынау В нулевойға тең. Мінекей мынау В нулевой анау тұнық ауадағы жылдамдыққа тең. Мінекей В параллель. Сонда В нулевой тең В параллель 222 километр шықты. 222 метр секунд шықты. Метр секунд. Міне жаздым оны қайтадан. Енді қараңыздар, мынау ВС көріп ғой, мынау үш бұрыштың ВС неменесі? Ол гипотенуза дейміз. Үш бұрыш, тік үш бұрыш қой, тік бұрыш. Мына бұрыш 90 градус, тік бұрышты үш бұрыш дейміз. Осы тік бұрышты үш бұрыштың мынау ВС гипотенузасы. Енді сонда осы әлгі Пифагордың ережесі, мынау 5. Пифагордың ережесі болған пайдалансақ, мынау ВС квадрат, В параллель квадрат плюс ВЖ квадрат. Сондықтан мынау ВС мынау 6-шы формуламен табылады. Міне, мынау 6-шы формуланы сіздерге көрсетіп тұрмын. Енді осы ВС-тің мінекей толық мәні сонда мынандай болады, жаңағы ВС-тің. Енді мына қызықты қараңыздар. Мынау есеп шығарғанда, мынау альфа бұрышты табу үшін, мынау ВС-тің мәнінің керегі жоқ екен. Ол керегі жоқ екен, мен өзім осы есеп шығарып отырғанда әлгі сразу біле қойған жоқпын. Мен мына жерге кеп, мынау есепті енді мынаны калькуляторсыз есептеу қиын ғой. Құдай-ау, калькуляторды қайдан табам? Мынау үшін қазір программа жасау керек болады, компьютермен есептеу керек болады деп отырғанда бір кезде ойыма сақ ете қалды. Мына жерде мінекей мынау ВС-тің мәнін қажеті жоқ. Мына бұрыштың тангенсін білу үшін
мынау АБ ұзындықты, мынау АБ ұзындықты, мынау КБ ұзындыққа бөле салса жетіп жатыр мінекей. Сол соны соны білгеннен кейін мінекей мына сегізінші формуланы жаза салдым. Мына жерде көп тұстар ғой мінекей. Желдің жылдамдығы 15 метр секунд, 15 метр секунд. Ал мына жылдамдықты жаңа біз В нулевой, В параллельді таптық 22 метр секунд. Сонда мынау тангенс альфа мінекей 15-ті 222-ге бөлгенде мінекей мынау 8 шығады. Сонда мынау альфа бұрыштың, мінекей қараңыздар. Мынау альфа бұрыштың, мінекей мынау альфа, мынау альфа. Осы альфа бұрыштың жаңағы несі? Тангенс альфасы мынау мынандай мән шықты. 8 0,067. Енді орысша бұны былай дейді. 0,067 тысячных дейді. Орысша 0,67 тысячных. Қазақшасы 0,1067 бөлігі дейді. 0,1067 бөлігі. Енді осыдан осы 8-ші формуладан мынау арктангенс деген функция, енді оны мектепте өздеріңіз оқыған шығарсыздар математикадан. Арктангенс деген функцияны пайдаланып, осы бұрыш, мінекей мынау бұрыш, альфа бұрыш 4 градус екені шыға келеді. Мінекей 4 градус екені шыға келеді. Яғни біздің есептің жауабы осы 9. Мынау 9-шы формула. Есептің жауабы. Бұл сонда альфа 4 градус дегеніңіз не қылған жауап? Ол мінекей былай. Егер де мына самолетты мынау К нүктесіне әлгі не дейміз енді, оның бағыты тура оңтүстікке болу керек. Тура ешқайда былай мынау шығысқа да бұрылмай, батысқа да бұрылмай, оның самолеттің бағыты тура оңтүстікке болу үшін оны біз мынау альфа 4 градус, мына неге меридианға 4 градус қиғаштап бағыттап жүруіміз керек. Неге 4 градусқа қиғаштап бағыттап жүруіміз керек? Себебі мынау мінекей батыстан мынау мынау батыс емдеген нүкте, шығыс. Сол жақ батыстан шығысқа қарай жел соғады. Сол жел мына самолетті былай қарай снос жасап отырады. Снос енді қазақшасы әкетіп отырады. Ауытқытып отырады, әкетіп отырады, снос жасайды. Сол сносты компенсировать ету үшін біз мынау альфа 4 градусқа осылай қиғаш бағытта ұшу керек. Мінекей мынау осы тамаша осы есептің шешімі мінекей мына жерде мінекей осы 9-шы формуламенен шешіліп бітті. Сонда енді қараңыз, мынау есептің бір әлгі айтады ғой, бір сондай жақсы бір хитрый жері, сондай бір өзінше қулығы, осы есептің өзінше қулығы, мына жерде мынау альфаны табу үшін мынау ВС, мінекей мынау мен сіздерге көрсетіп тұрған ВС, толық осы гипотенуза, толық жылдамдық гипотенуза, соны есептеудің қажеті жоқ болып шықты. Міне есептің қызық жері сол. Енді ол былай, енді осы ВС-ті есептеудің мынау 7 қажеті жоқ. Бірақ та мен енді былай дейді ғой, орыста бір сөз бар ғой, сондай для интереса дейді. Для интереса, просто анау әлгі қызығушылық дейді ғой. Қажеті жоқ болса да альфа табылды, мынау ВС-ті есептеудің қажеті жоқ. Бірақ мен просто для интереса осы ВС-ті өзім есептеп шықтым. Сонда оның мәні мынау 10-шы формулада 222.5062 болып шықты. 222.5062. Енді осы ВС-ті есептегенде сіздерге мен бір мынандай қызық жағдай болды, соны айтып берейін. Мына өзімде бар ма мына жерде? Менде бір калькулятор болған, осындай ескілеу еді. Сол калькулятормен есептеймін деп отырғам, сөйтсем ол калькулятордың батарейкасы отырып қалды. Сонан кейін мына бір 7-ші формуланы есептей алмай қалдым. Мына жерде сұрақ белгісін қойғаным сол. Сосын бірақ жаңа айттым ғой, мен все-таки оны есептегім келді. Қызығып кеттім.
қандай мән болады деп. Содан не істеймін, калькулятор, сол ескі калькуляторым жаңағы сынып қапты, істемейді. Сосын мен осы мынау жетінші формуламенен есептеп шығу үшін мынау әлгі білесіздер ғой, әлгі программалау тілдері деген бар, языки программирование. Мысалға көп ақ, енді ол қазіргі заманда сонау анау 1950 жылдардан бері 1950 жылдардан бері мынау компьютерде әлгі численный метод, сандық методпенен программа құрып есеп шығарудың көп тілдері пайда болған. Мысалға сол 1950 жылдары Fortran деген тіл болды, Pascal деген тіл болды, Basic деген тіл шықты. Содан ол Basic, QBasic болды, одан ол Basic, Visual Basic болды. Айдай содан дамыды, көптеген тілдер болды. Аяғында сол әлгі қазір мынау MATLAB деген әлгі программа. Ол енді уже сен MATLAB'та әлгі программаны қолмен жазбайсың, өзі әлгі уже дайын пакет. Просто басып қаласың, ол программный кодты жазбайсың, өз нәтижесін береді. Сондықтан қазіргі кезде сол MATLAB дейді, MATCAD дейді, MATCAD тағы қандай еді. Maple деген бір программа тұр менде өзімде, толып жатыр енді. Сол программный не рынок дейді ғой, программный рынок қазір насыщенный, өте сондай бай. Бірақ та мынау сол әлгі бұрынғы қарапайым тілдер өзінің маңыздылығын жойған жоқ. Міне мысалға мен сіздерге қазір көрсетемін, мына жерде мен әлгі кәдімгі сол қарапайым тіл, маған өзіме мысалға қарапайым программалар ұнайды. QBasic 64 деген версиясы, мынау неге QBasic 64 деген версиясы, мынау менде 64 битный компьютер қазір. Бұрынғы кезде, мысалға менің жастау кезімде, осыдан бір 15-20 жыл бұрын 32 бит деген сондай сөз бар. Байт бит дейді, ана программирование оқығандар біледі. Байт бит деген сөздер бар. Сол осыдан 15-20 жыл бұрын осы 32 битті компьютер болса, қазір 64 битный дейді. Мынау мысалға QBasic-тің мынау 64 деген версиясы ғана осында жүреді, 64 битный неге. Ал бұрын менде QBasic 7 деген болды, ол уже мында жүрмейді, мына қазіргі менің компьютерде. Ол анау бұрынғы 32 битный компьютерге жүреді. Енді мен жаңағы осы мына сіздерге көрсеткен мінекей мынау жетінші формуланы есептеп шығу үшін осы жаңағы QBasic-те мынандай қарапайым мінекей программа құрдым. Мінекей мынау VS, мынау SQR деген жаңағы түбір алу деген сөз. Мынау SQR түбір алады. 222-нің квадраты плюс жаңағы 15, соның квадраты. Сосын мынау print деген команда жаңағы VS-тің мәнін экранға шығар деген сөз. Мынау соның мәні, сосын end деген осы бітті деген сөз. Программа бітті. Сондықтан қарап отырсыздар, мынау неше? Мынау комментарийді алып тастағанда 1, 2, 3 строчка. 3 строчкалы ғана программа. Бұны мен сіздерге не үшін көрсетіп отырмын? Мен мынау мектепте оқитын оқушыларға мынау языки программирование дейді. Компьютерде мынау программалар арқылы есеп шығаруға сіздерден қызығушылық тудыру үшін, сіздердің қызығушыларыңызды ояту үшін көрсетіп отыр. Мінекей қараңыздар, анау жаңағы программа жазып, сол жаңағы программамен есеп шығару өте қызық, өте және не то что қызық, еще ол пайдалы, еще ол қажет, сондай қажетті нәрсе. Міне сол үшін көрсетіп отырмын. Сондықтан мінекей мынау осы жаңағы мынаны есептеу үшін, міне мынау жетінші формуланы есептеу үшін осы программаны құрдым. Енді қазір осыны запускать етеміз. Мінекей мына жерде мінекей run деген тұр. Run, мінекей старт, міне старт, окей деймін. Так, қазір нәтиже, міне шықты нәтиже. Так, көріп отырсыздар, мінекей мына жерде көрініп тұр ма сіздерге? Мінекей ответ қандай болып шықты? Мінекей ответ VS, жаңағы VS деген мен сіздерге көрсетіп тұрмын. Жаңағы мынау VS, жаңағы не деген сөз әлгі? Самолеттің жылдамдығы. Сол мінекей мына жерде көрінетін шығар. 222 бүтін
точка 50-62 шықты. Міне 222 бүтін точка 50-62. Мәні осындай болып шықты. Осы компьютермен есептегенде. Так, енді бұл осы мынау Q-Basic 64 міне. Мына жерде программаның версиясы жазылған. Q-Basic 64 мынау знак умножения 32 деп тұр. Q-Basic 64 осы программаға енді не дейміз? Осы программаға рахмет дейміз. Программа рахмет, сен и содан кейін мінекей жаңағы ответ мінекей vs 222-де точка 50-62 метр секунд деген жауап шықты. Мінекей құрметті менің тыңдармандарым, оқушыларым, мектептің оқушылары, мен тыңдайтын менің сабақтарымды, менің осы есептерімді, практически сабақтарды тыңдайтын құрметті оқушыларым, студенттерім, анау колледждің студенттері болса, вуздың вуз дегеніміз енді орысша высшее учебное заведение дейді. Высшее учебное заведение, қазақшасы ЖОО, жоғарғы оқу орны. Осы ЖОО жоғарғы оқу орнының студенттері, сіздер осы менің сабақтарымды тыңдасаңыздар, мен сіздерге мінекей мына жерде көрсетіп тұрған тамаша есептің шешімін мінекей сіздерге көрсеттім. Енді үлгереміз ба, үлгермейміз ба? Үлгеретін шығармыз аға. Енді осы бүгінгі мынау үлгермейміз ба, үлгереміз ба деп тұрғаным мына записьте Zoom деген программада жазып жатырмын ғой. Ал Zoom менде әлгі не деуші еді әлгі? Бесплатный версиясы. Бесплатный версиясы, значит, менде әлгі сатып алған жоқпын, әлгі бесплатный версиясымен пайдаланып жүрмін мына Zoom-ды. Қазір сіздерге осы лекцияны жазып атқан в режиме демонстрации экрана сол Zoom-ның бесплатный версиясы. Ал бесплатный версиясы 40 минут. 40 минуттан кейін ол тарс етіп өзі өшіп қалады. Сондықтан мына үлгерем ба, үлгермеймін ба деп сағатыма қарап атқаным сол. Енді өздеріңіз білесіздер, әлгі 40 минуттан әрі қарай көп уақытқа пайдаланатын болсаң, онда ақшаға сатып алуың керек. Ол қымбат. Содан кейін осы мен 40 минуттық версиясымен ғана пайдаланып жүрмін. Енді жетеді, өйткені мектептің оқушылары 40 минуттан артық сабаққа олар шашып кетеді. Вот енді мінекей қараңдар. В общем, экрандағы мынау есепті көріп тұрсыңдар. Өздерің оқыңдар енді айналайындар. Мінекей мынау есеп, күшті есеп, қызық есеп. Мінекей мынау текстіні бәрін өздерің оқыңдар. Мынау есеп 529 дейді. Мынау соның берілгені. Мінекей. Магнит өрісінде индукция берілген осындай. Осы өрістің ішінде сым тұр. Сол сымның ұзындығы берілген. Сол сымға сонда магнит өрісінде әсер ететін күш берілген. Әсер ететін күш 0,15 ньютон. Сонда не дейді? Сымның бойынан өтетін ток күшін есептеңдер дейді. Сымның бойынан өтетін ток күшін есептеңдер. Табыңдар, анықтаңдар. Енді былай, мынау енді практический сабақ. Бүгінгі мен сендерге айтып отырғаным. Содан кейін бұл практический сабақ болғаннан кейін, мынау бірінші формула қайдан шықты, екінші формула қайдан шықты, оны мен сендерге айтпаймын. Оны мен сіздерге анау лекциялық сабақтарды айтамын. Менің осы мынау YouTube каналымда бөлек басқа лекциялық сабақтар бар. Оны біз теориялық сабақтар дейміз. Сол теориялық сабақтарда мынау бірінші формула қайдан шықты, сол айтылады. Ал қазір мен оны айтпаймын. Қазір мен анау бірінші формуланы просто готовый ретінде қолданып кетемін. Өйткені бұл лекция емес, практикалық сабақ. Мінекей сондықтан мынау өздерің білесіңдер ғой, енді мына физиканың есебін шығарғанда өстейді. Мына берілгендерді мынандай жерге жазады, берілгендерді. Сосын мына астына мінекей и тең вопрос сұрақ қойып қояды. Ол значит табатын нәрсеміз осы, берілгендер мынау. Ал енді мынау оң жақта мінекей есептің шешімін жазады. Есептің шешімі оңай. Мынау бірінші формула ампердің формуласы деп атайды. Формула ампера. Сол формула ампераны мен пайдалансам, мынау күш, мынау ток, мынау магнит өрісінің индукциясы, мынау L сымның ұзындығы. Мінекей осыдан иді анықтаймыз. Мінекей и тең F бөлінген B көбейткен L. Енді мына жерде мінекей
Мына жерде мінекей сол мәндерін міне мәндерін мінекей қоя салдық мінекей қанша 0,15 анау қанша 2 10 - 2 тесла бәрін қойдық енді мынаны физика мен химияның есептерін шығарған адамдар біледі. Ол мынандай ұзын сызық мынау үсті мен асты қысқарды деген сөз. Үсті мен асты қысқарады. Қысқасын айтқанда мінекей сонда токтың мәні 15 ампер болып шығады. Мінекей осындай жағдай, осындай нәтиже, осындай жағдай. Так, енді мен уақытыма қарап отырмын. 25. Тағы бір есеп бар еді, соны айтуға үлгерем ба, үлгермеймін ба? Жарайды, онда былай істейік, балалар. Орыста бір мақал бар ғой. Не гоните лошадей. Не гоните лошадей. Қазақшаға айтсақ, аттарды қумайық дейді. Аттарды қумайық, шаршатпайық деген сөз ғой, енді қумайық деген сөз. Не гоните. Сондықтан енді жарайды, онда осымен мен қазір аяқтайын. Мынау есепті, мынау енді кішкене бір күрделі қызық есеп. Сіздер қазір бұны просто қарап алыңыздар. Экранға қарап, мынау не қылған есеп, мынаның айтады ғой, не деуші еді әлгі шартын. Осы есептің шартын былай қарап алыңыздар. Айтып отырмын ғой, егер де мынау осы онлайн лекцияның мынау интернет арқылы жақсы жері не? Bir жерді мысалға ұқпай қалсаң, естімей қалсаң, тез болып кетсе, тоқтатып қоя саласың. Экранды тоқтатып, немесе паузаға қоясың, немесе қайтып келесің. Сондықтан мына жерде есептің несін оқыңыздар, шартын. Өте тамаша есеп, өте қызықты есеп, тамаша, қызықты. Және балалар, мен сіздерге айтайын, мынау енді физика деген космос қандай шексіз үлкен болса, космос қандай шексіз үлкен, мына физикада сондай шексіз үлкен. Сондықтан мен сіздерге барлық түгел физиканы басынан анау ең басынан бастап ең аяғына дейін анау бүкіл анау әлгі біздің Қазақстанда 11 жыл оқиды, ал анау Европада, Скандинавияда, Америкада, сондай елдерде 12 жыл оқиды ғой. Сол бүкіл 12 жылдық школьный программаны мен толық қамту, ол менің шамам келмейді оған, бір адамның шамасы келмейді. Мен сондықтан осындай әлгі орыста бір сөз бар жақсы, избранные главы деп атайды. Избранные главы. Қазақша аударсақ, енді осы физиканың ішінен әлгі теріп таңдап сондай қызықты деген жерлерін ғана айтып беремін сіздерге. Ол тағы да қайталап айтамын, ол физика деген үлкен терең ғылым, терең білім. Оны түгел барлығын басынан аяғына дейін қамтимыз, оны қатырамыз деп, ол қиын, ол бір адамның қолынан келмейді. Сондықтан осы таңдаулы физиканың қызықты таңдаулы жерлерін сол айтып берсем, мен соның өзіне мысалға өзім тәуба дер едім, қазақша айтқанда. Сондықтан енді мынау есептің шешімін сіздерге келесі жолы айтамын. Сіздер экраннан оқып, оны түсінген шығарсыздар. Енді онда бүгінгі сабағымды осымен аяқтайын. Аман есен, жақсы, сау бола беріңіздер.